алматыда төрт көлік соқты қалды жол апаты солтүстік айналма жолында болған оқиға куәгерлердің сөзінше жапондық темір тұлпар жол айырыққа қосылған жерде неміз неміс көлігіне соғылған соққы салдарынан тоқтай алмай қалған жеңіл көлік қарсы бағытқа шығып тағы екі машинаны зақымдаған қазір оқиғаның мән жайы анықталып жатыр зардап шеккен бір адам ауруханаға жеткізілді